Бәріне сәлем! Бұл e-history сайтының интеллектуалдық ойыны. Бүгінгі біздің қонақтарымыз Алмаз Токабаев және Шыңғыс Ақжанбаев. Алмаз Токабаев, мен фрилансер, тәуелсіз журналистпін. Жасым пака 39-да. Мен шығарған жұмыс 42 жасым бар. Өте жақында. Здравствуйте, меня зовут Чингиз. Я занимаюсь сферой деятельности юридические вопросы, юридическая сфера. Мне 30 лет. Мен семей облысы Аягөз ауданы Тарбағатай ауылында Октябрь орта мектебін 1998 жылы аяқтадым. Сол жылы семей қаржы институтын оқуға түстім. Оны артынан институтымызды Шәкәрім университетіне қосып тастады. Соны созып 6 жыл дегенде 2004 жылы әрекетіп шықтым. Мектепте мен 6 белгімен бітірдім. Екі пәнім болды, ол дене шынықтыру сабағы болатын, күшті болатын. Отыра бергенше ойнап, жүгіріп қайтты. В 2006 году я закончил 16-ю школу в Астане. 14 лет назад учился. Нормально, хорошистом был. История Казахстана в школе именно у меня отлично было вроде. Ну, так где-то 5, да? Четверки, пятерки в основном. Химия меня больше не любил. Физику я, наоборот, полюбил через некоторое время. А вот с химией что-то вот у меня как-то... Қазақстан тарихы енді... Енді өзің тарихын білген жақсы ғой, бірақ... Тым көп цифр. Ана көп хандар оның біреуі 50 жыл отырған, біреуі 5 ай отырған, әрқайсының цифрын, әрқайсының естеген кезде ең осал жерім сол именно сондай даталарды еске сақтауды. Ал жалпы я тарихын білем, тарихты қызығам. Және мақтанып айтатын бір нәрсе, мен осы Қазақстандағы негізі ірі тарихи маңызы деген жерлердің бәрінде болдым. Да, готов. Бірінші тур, блиц, 10 сұрақ, жауап нұсқалары жоқ. Әрбір дұрыс жауап үшін бір бал. Ұлттық ат спорты ойыны. Бізде ат спорт деген негізі жаугершілік заманда бұрынғы спорт дегенмен негізі ол жаттығу ғой бейбіт заманда. Анау навыктарын жоғалтпасын, не істемесін деп. Көкпар. Көкпар. Ол көп қой ат спорты бізде. Көк бар бар, бәйге бар, аударыспақ бар, теңге алу бар. Ну, я пару раз видел, да. Блин, вообще, по идее, надо бы попробовать себя. Достаточно такая интересная и, так скажем, энергоемкая на самом деле игра. Состязание. Надо будет, наверное, как-нибудь попробовать. Мәскеу үшін шайқаста 207 рет ұрысқа қатысқан. Кеңес одағының батыры, жазушы. Бауыржан Момышұлы. Әлбетте. Бауыржан Момышұлы. Бауыржан Момышұлы Мәскеуді құтқарып қалғанында фашистерде негізгі үлкен рөлді атқарған Бауыржан Момышұлы деп айтуға болады. Рөлдердің бірін атқарған. Себебі ол кісінің сол кезде қолданған әдісі бар бүйтіп, орама соққы деген қарсы шабуылдайды. Сол әдісі әлі күнге дейін бүкіл әлемнің әскери институттарында оқытылады. Ну, я знаю, к сожалению, я еще не читал, но вот тоже надо в такой себе to-do-лист записать, прочитать «Волоколамское шоссе», как говорят, очень шикарное произведение, на самом деле, литературное. Надо будет прочесть. 2019 жылы 100 жылдығы аталып өткен, тиражы 185 мың болатын, Қазақстанның бас газеті. Егемен Қазақстан? Так, ну, скорее всего, тогда получается с Казахстанской правдой, наверное, Советского Союза. Наверное, Егемен Казахстан, по-моему, получается. Егемен Казахстан, он да, атауы талай өзгерді. Менің бала кезімде Лениншіл жас болатын. Одан кейін өзгергенін көрдік Егемен Казахстан. Да, да, пару раз читал, конечно. 2006 жылдың қаңтарында республиканың жаңа әнұраны болып, қай ән қабылданды? Қазақстаным. Алтынгын аспадым деп. Менің елім, да? Да. Мой Казахстан. Да, мой Казахстан. Автор, знаете, кто? Шамши Калаяк. Шынымен де қазақтардың басын біріктіретін ән болды. Ол негізі айтады, ол әннің жазылуы. Бізде 56 жылы тура осы Астана тұрған Ақмоладан еміс автономиясы құрмақшы болған ғой. Соған жастар қарсы шыққан. Кәдімгідей кішігірім не көтеріліс болған, ереуіл болған. Сол кезде, қазір көп айтылмайды, ол кезде айтпайды. Сол кезде жастарға
бір рух беретін ән ретінде шыққан дейді. Ана өзі ән сөзінде де жазады ғой. Дәне кеп терлеген қазағы мықты ғой деген. Осы міне Целинаға тың көтеруге сол қазақтың жері біріксін деп. Асар деген не? Бізден шығысқа қарай тұратын елдер де отырықшы болған, бізден батысқа қарай тұратындар да отырықшы болған. Ол отырықшылық деген ол ауылдық байланыс болады. Ал бізде рулық, яғни ағайындық, туыстық байланыс. Яғни адамдардың ешқашан ағайын тастамаған, ағайына көмек қолын беріп, қиын кезде де бар болса бөлісіп, вот сол көмекті асар деп атаған ол ағайындардың бір-біріне көмектесіп отыруын. Ну, асар, это, насколько я знаю, это была помощь в совместном, там, получается, в роду, да, или в ауле. Получается, все собирались и сообща помогали кому-то что-то делать. Ну, например, там ставить новую юрту. Вот в таком ключе я имею в виду. 1921 жылы құрылып, қазірге дейін хабар тарататын Қазақстандағы ең ірі радио. Қазақ радиосы мен 100 жылдығын тойлағалы жатыр. Қазір мен жасты радио дегенді күнде көлігімді отырып естіп отырамын мен. Казахское радио. Қазан төңкерісіне дейін қазақтары кім деп аталды? Қырғыз қайсақтар деп атаған. Себебі қазақ деген атаудың өзі бізге 36 жылы қазақ сыры болып құрылған кезде ресми келді ғой деймін. Оған дейін де біз 22 жылы автономия болып құрылған кезде де біздікі Қырғыз Қайсақ автономиялық республикасы деп аталған. Енді ол отаршылардың саясаты ғой негізгі. Я знаю то, что Шухан Уәлиханов, он еще при царском дворе, получается, он был адъютантом, но тогда вот такое было еще царская Россия. И тогда вроде бы писали киргиз-кайсаки писали. Скорее всего, киргизы называли казах. Наоборот, киргиз-кайсаки, да? Маңғыстау облысының орталығы. Ақтау. Ақтау деген өте әдемі қала. Сондай өзі шағын, теңіздің жағасында. Енді жаз ыстық демесем, қысы өте жайлы. Ақтауда маған қыста болғанын дейді. Ақтау. Ну, там говорят то, что в Каспии можно еще в сентябре, в октябре даже купаться. Ну, на Мангышлаке, по крайней мере. Женгіз күні қашан аталып өтіледі? Женгіз күні 9 мамыр. 9 мая. Женгіз күні бұл фашизмнің несі емес. Бізде Ұлы Отан соғысы деген қате түсінік бар, ол негізгі шын мәнінде бұл 200-лік соғыс. Оған әр тарап, әр түрлі жақпен қатысты. Негізгі бұл соғыстың аяқталған күні 9-шы қыркүйекте атап өткен дұрыс шығар. 1-ші қыркүйекте басталып, 9-шы қыркүйекте атап өттірген себебі 9-шы мамыр мен бұл милитарлық фашистік жүйе құрықпаған жоқ қой. Ары қарай жалғасты. 9-шы мамырдан кейін де аталарымыз жасаған қанша ерліктері бар, қаншама адам көз жұмды. Жалпы ақырындап 9-шы мамырдан құтылуымыз керек шығар. Олжас Сүлейменов бастаған антиядролық қозғалыс қалай аталады? Вот сол қозғалысты мен бала кезімде болдым. Мен әкем алдына апарып, біздің қолымызда плакатымыз бар. Қозғалыс қатысы ол Семенеевада деп аталады. Мен өзім Семенеевке болған соң, шынымен де көп адам зардап шекті, көп адам естеді. Сол кезде мен бірінші рет көрдім. Невада Семей? Мен баламын ол кезде. 7-8 жаста шығармын, көп нәрсені түсінбеймін, көп нәрсені білмеймін. Бірақ сол кезде біз сияқты кішкентай баладан үлкен қарияға дейін барлығының шыққаны, шынымен де халықтың бейбітшілікті аңсағаны, анау қиналғаны сездім. Қазір сезінемін мен. Шынымен де мен бір тарихи оқиғаға қатысқан екен ғой деп. Екінші тур. 10 сұрақ, 4 жауап нұсқасы, біреуі дұрыс. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы туралы қаулыға қашан қол қойды? 2003 ба? Логика мне подсказывает, что это было как можно раньше и как можно правильнее, то есть 2001 год. Но почему-то 2003 год, я почему-то вот у меня, ну, я помню, я где-то читал этот документ, поэтому, скорее всего, 2003 год.
Қоқан автономиясының бірінші премьер-министрі болған тұлға. Отырыш байып болсын, келетін жа. Нашеді логикамен келеді. Тыныш байып, мен көрсіз. Қазақстанда 1999 жылы өткен қоғамдық акция негізінде ғасыр адамы деп танылған қайраткер. Қайраткер ол Байтұрс, ай, Бөкейхан. Мне кажется, Бөкейханов, Әлхан Бөкейханов. Тәуелсіз Қазақстан тарихындағы ең жас министр. Жоқ, Мусин ғой ғой. Шукеев. Мырзақ Шукеев, одан да жас кезінде келген. А оны білмедім. Ну, просто школьник, он не был министр, премьером, насколько я знаю. Багдат Мусин также не был, он был председателем КПССУ и сейчас министр. И, ну вот, как бы так. 20-шы ғасырдың 50-шы жылдарында салынған теміржол желісінің тармағы. Орынбор Ташкент салмайтын шығар, ол Түркісіп пен Ташкент байланысып отыр ғой, мынау мойын тұшу ғой, скорее всего. Со мойын тұшу. 50-е годы Оренбург. Ну, Оренбург, Ташкент, значит. Мойын тұшу, да? Ничего себе, никогда не знал. 1918 жылы сәуірде құрылған кеңестік ұлттық мемлекеттің атауы. А, ола Алаш автономиясы ол. Түркістанский. Түркістан ас? А, мен оны білмейді. Мен почему-то 18 жылы Алаш орды деп жүрмін. Индустрияландыру кезінде Қазақстанда қандай оқиғалар орын алды? А, индустрияландыру 5 жылдық жоспармен байланысты ғой. Сосын сол үшін Түркісіпті салды да, сол кезде как раз на Теміртау, ненің барлығы, Қарағандының ашылып, көтеріліп, бәрі сол арқыт өті. Целина и конфискация, так сказать, раскулачивание, это сюда не подходит. Ну, скорее всего, постройка Турксиба, я так думаю. 1920-1930 жылдары халық жауы деген айып тағылып, қоғынға ұшыраған қоғам қайраткері. Жоқ, менің ойымша сол, я Сүлейменов қаз бар деді. Бекмахан ол Қазақстан тарихын жазады, 45-50 жылдары қозғалады. 20-30 жылдары болса, ол сол Тынышбаев болу керек, Мұхамеджан Тынышбаев болу керек деп ойлаймын. Если мне не изменяет память, это Бекмаханов. Если мне не изменяет память. Это был Тынышбаев. Да, Тынышбаев. Қызылжар Петропавл қаласындағы медреседе оқығанда араб, парсы, шағатай тілдерін жақсы меңгерген атақты сазгер, ақын әрі әнші. Енді ақын сазгер болса, сол бір жән шығар құлагер. Мен өзі осы Көкшетауға қарай сол жақты мекен деген ғой, өзі арғандардың арасында. Бержан сал. С Кокчетавских земель много ақыны вышло, да? Когда в Боровое едешь, очень много им памятников. И там и Ахан Сері там есть, и Бежан Сал, вроде бы есть памятники, да, соответственно. Қазақстанда тың игеру қашан жүзеге асырылды? 50-60. 50-60, я думаю, да? Ну, я помню, что я читал, просто, ну, я как бы вырос в Арколыке, и там вот тоже было освоение целины. Я ходил в музей арколыкский, там вот были фотографии, все, как город ставили, палатки, там люди жили. Үшінші тур. Фото сұрақтар. Әрбір дұрыс жауап үшін 2 балл. Бұл археологиялық мұра қалай аталады? Бұл таңбалы тас. Бұл бізде анау тәңіршілдік кезінен қалған ғой. Мынау аспасынды басы күн, ол аспанда біз, аспанның астындамыз деген нені білдіреді. Бірақ нақты қатауын білмейді екен. Таңбалы тас қой бұл. Ну, это что-то связано с тенгрианством, получается, это вот как голова, как солнце, да, и, не знаю, затрудняюсь ответить. Тамгалы или Тамбалы? Ущелье Тамгалы, да, да, да. Май. Бұл қай мемлекеттің байрағы? Бұл кеңес одағының кө? Советский Союз.
бұл не? Қайда орналасқан? Бұл Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің ішінде орналасқан тайқазан. Это огромный казан. Он находится, получается, в мавзолее Ахмета Яссауи. Да. У меня друг просто, он по работе переехал в Туркестан. И он мне скидывал фотографии, он ходил. И там еще есть наконечник копья, найза, вот, огромная прям была. Да-да-да. Суреттегі тарихи тұлға кім? Әбілхайыр хан. Әбілхайыр хан. Суретте қандай дәстүр бейнеленген? Суретте бата беріп жатыр. Бата беру? Бата ол армыс, бата сұғыл жармыс дейді қазақ. Бата деген ізгі тілек. Сол арқылы ол көктегі тәңірге жетеді. Айтылған сөзіміз адамдың жол ашылады деп ойлаған. Да, было пару раз, когда меня приглашали в гости и оказывали такую честь. Да, пару раз было. Бүгінгі ойында Алмаз 36 балл жинады, ал Шыңғыс 34 ұпайға ие болды. Біздің бүгінгі ойынның жеңімпазы Алмаз Тоқабаев. Құттықтаймыз! Біздің көшбасшылар кестесі сіздердің алдыңызда. Бірінші орында 40 балмен Дәулет Кәрібек. Тарихқа отаны жоқ адам, ол құлда отан болмайды. Өзі ұлты болса да, атанасы, әкешесі болса да, ата-бабасы болса да, бірақ отаны жоқ адамдар, ұлттар көп бізде қазір. Мне кажется, нет, мне очень понравилось, действительно. Спасибо тоже за приглашение. На самом деле, отлично, как по мне, отличная задумка, отличное мероприятие, большие молодцы, то, что организовали это все. Ну, по вопросам, в принципе, скорее всего, нет, просто, возможно, те, кто из вас давно заканчивал школу, лучше чуть-чуть обновиться, так сказать, обновить информацию. А так, все было отлично, спасибо. Біздің жағдайда Қазақстанның тарихын білу керек, оны мақтан тұту керек, және оны насихаттау керек деп ойлаймын. Біз қазір көретін болдық, және тыңдайтын болдық. Яғни, біз видеоны көреміз, әуені тыңдаймыз, болдық, біз оқымаймыз. Көрменге айтатыным, біз оқығанымыз дұрыс. Әсіресе балаларымыз көбірек оқытқанымыз дұрыс. Бірақ балалар әкешесін көргенді істейді. Олар сен оқы деп төпелеп отырғанмен оқытпайды. Сіздер өздеріңіз қолдарыңызға кітап алып оқысаңыздар, балаларыңыз сізден көріп оқиды. Ал оқыған әрқашанда тыңдайтын және көретін адамнан артық болады. Ну, историю Казахстана определенно нужно знать, потому что раз мы родились здесь, это наша родина, это наша земля. Соответственно, без прошлого не будет будущего. Пожелаю самое главное всем здоровья. Ну, читайте, читайте книги, читайте историю Казахстана. Пока. Рахмет, сау болыңыздар. Өте тамаша ойын болды. Тағы да шақырып тұрыңыздар. Сізбен бірге болған e-history сайтының интеллектуалдық ойыны.